Дәл қазір универсиада 2017 ойындары аясында хоккейден ерлер арасындағы Қазақстан-Швеция студенті құрамаларының кездесу аяқталды. Тартысты өткен ойында екі құрама ойыншылары да аянып қалған жоқ. Тіпті ойынның соңғы минуттарында қазақстандық Дмитрий Гренц 5-ші шайбаны қарсыластар қақпасына соғып ойынның нүктесін қойды. Сонымен тартысқа толы ойын нәтижесінде Қазақстан командасы 5-0 есебімен жеңіске жетті. Айта кетейік, ел құрамасы алдынандағы алғашқы ойында қытайлықтарды 22-0 есебімен жеңген болатын.